14 наурыз көрісу күні қазақ халқының көнеден келе жатқан мерекелерінің бірі саналатын бұл күн ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамының бастауы болып саналады. Бүгін мерекені облыстық жүре пайда болған иммун тапшылығының синдромының алдын алу және оған қарсы күрес орталығының қызметкерлері де атап өтті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев көрісі нағыз береке, бірлік пен ырыс-ынтымақтың мейрамы деген болатын. Сондықтан көнеден келе жатқан мереке ұмытылмай бүгінде одан әрі жаңғырып келеді. Наурыз мейрамының қарсаңында көрісу күні тойланады, яғни бұл 14-ші наурыз көрісу немесе амал мерекесі деп айтады. Қазақ халқының ертеден келе жатқан бұл салт дәстүрі, бұл салт дәстүрде, яғни татулықтың, сыйластықтың белгісі. Облыстық жетісу орталығында қазіргі таңда әртүрлі ұлт өкілдері жұмыс жасайды, оның ішінде қазақ, орыс, татар және поляк ұлттары жұмыс жасайды өкілдері. Сонымен қатар бұл мейрамда қазіргі уақытта мынау ұжымға өнер иелерін шақырып, яғни қазіргі уақытта концерттік бағдарлама жүріп жатыр төменде. Сонымен қатар мынау ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесінің қарсаңында халыққа тілерім береке, бірлік, әр отбасына амандық және еңбектеріңізге табыс тілеймін. Александр Бойко облыстық жүре пайда болған иммун тапшылығының синдромының алдын алу және оған қарсы күрес орталығында нарколог дәрігер болып жұмыс істейді. Қазақстанда туып өскендіктен барлық салт-дәстүрді жақсы білемін, дейді ол. Поздравляем всех с началом такого прекрасного праздника. Баршаңызды осындай тамаша мерекенің басталуымен құттықтаймын. Барлығына тек қана денсаулық тілеймін. Біз медицина саласында жұмыс істеп жүргендіктен әрине бірінші кезекте денсаулық тілейміз. Еліміз аман болсын. Бір-біріне деген өкпе-реніш болса кешіріп, жаңа жылды таза көңілмен қарсы алатын мереке. Айнұр Досан, Дариға Қуаныш, Демир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.